Қағын, біздер үшін оттан жалғыз ту жалғыз Оттан мен туды қорғай алмасақ несіне ұл туған біз, біздің байрақ талай құлап талай қайта түрілген ақындар осылай жырлайды бірақ біз осы бодандықта ұзақ жылдар жүріп қалдық та қазақтағы жалғыз белгі ту деп қана ойладық міне осыдан екі жыл бұрын 21 жылы қазақ геральдикасы зерттеу орталығы құрылды қазақтың жаңағы қолынан шыққан ұлттық дүниеніміз қандай дүниетаным бар қандай қазақтың жүрегімен белгіленген таңбалар бар міне осы туралы біз бүгінгі әңгімемізде айтатын боламыз мен студияма қонаққа белгілі осы саланы зерттеп жүрген отан сүйгіш азаматымыз асылбек байжұманы шақырып отырмын асеке қош келдіңіз және сіздің қызметкер бір командаңыз бар енді өзіңіз бастасаңыз бұл қашан құрылды бұл не үшін керек ә, әлемдік мәдениетте бұл геральдиканың алатын орны қандай өйткені бұны көп адамдар біле бермейді өйткені мысалғы бұл геральдика деген мынау орта азияда тек қазақстанда бар тіпті тмд елдерін аласақ осы ресей мен қазақстанда ғана бар секілді иә сосын еувропа мәдениеті озып кеткен сөзсіз кезде сізде құрметті махат аға және көрермендер біріншіден сіздерді бүгінгі наурыздың амал мейрамымен баршаларыңызды құттықтаймыз енді бәріміз қазақ елінің азаматы болғаннан кейін ұлттық дәстүрімізді ұлттық санамызды ұлттық тілімізді ой санамызды зерттемей білмей болашақ ұрпақты патриот ретінде отансүйгіш сүйгіш азаматтар ретінде тәрбиелеу мүмкін емес ол үшін бізге үлкен бір мемлекеттік идеология керек сол идеологияның бір тармағы бұл біздің осы геральдикалық зерттеулер орта жасап отырған герал зерттеулер орталығы біріншіден бұл 2021 жиырма бірінші жылы сол кезде мемлекеттік хатшы қырымбек көшербаевтың тапсырмасымен құрылған орталық орталықтың негізгі басты мақсаты ә, бұл геральдикалық таңбалар яғни бұл геральдикалық таңбаларға ә, тастағы тарихи таңбалардан бастап тулар байрақтар теңгелердің барлығы жатады бұның өзі үлкен мына әлемдік деңгейде зерттелген үлкен ғылым әсіресе бұл мына еуропа елдерінде көп дамыған ал біздің ә, орта азияда ә, бұл сала ә, жетімірек қалған жеке жеке зерттеушілер бар а, бірақ оларды көбінесе археология саласына қарай итеріп жібереді сондықтан да осы жаңағы тарихи таңбаларымызды зерттеу арқылы мемлекеттік мына рәміздер рәміздердің ішіне біздің барлық тарихи кезеңдеріміздегі туларымыздың барлығы жатады осылардың бәрін зерттеу мақсатында құрылған енді ең алғашқы бұл орталықтың директоры өздеріңізге белгілі елімізге танымал азамат жазушы әлібек асқаров ағамыз басқарды кейіннен 2022 жылы бірінші сәуір күні ә, мен директор болып келдім және осы кезден бастап біз ең бірінші осы орталық осыған ұқсас орталықпен тәжірибе алмасу мақсатында дүниежүзінің көптеген мемлекеттеріне хат жаздық содан анықтағанымыздай мына орта азия мемлекетінде тіпті қытай елдерінде моңғолияның өзінде де мұндай орталық жоқ екенін анықтадық ал еуропа ресей мемлекетінде бұл геральдикалық кеңес деген бар президент жанындағы оның құрылғанына үш жылдан асып кеткен үш ғасыр үш ғасыр империя, империя кезінде империя кезінде жасқан сонда бұл геральдика империялық немесе ұлттың бар екендігін көрсететін дүние ғой иә бар екенін иә ол кім ол ол тамырың бар ма сенің тамырың жоқ па мәдениетің бар ма жоқ па соның бәрін осы иә яғни әр ұлттың былай айтқанда дәрежесін анықтап беретін яғни осы жаңағы сол ресейдегі болсын европадағы дворяндардың өздерінің жаңағы Ә, белгілер арқылы айырым белгілер арқылы өздерін өздері жоғары санайтындығы сондығынан бізде ру таңбаларымыз бар тас таңбаларымыз бар ең бірінші біздің мақсатымыз мен ресейде іс сапарда болғаннан кейін ә, көзқарасым көп нәрсе өзгеріп келді ә, сондықтан біз қазақ геральдикасын құрамыз яғни біздің ә, жолымыз олардікіндей емес біздің қанша мен тарихымыз да бөлек салт санамыз да бөлек сондықтан да біз таңбадан қазіргі рәмізге дейінгі аралықта қазақ киралликасы деп атаймыз деген ә, жолға түстік және осы бағытта ә, мына елімізге танымал қалым ғалым ә, ұлы қаржобай ағамыз бастаған ә, жандарбек мәлібеков сұлтанхан аққұлұлы ыыы жамбыл ахметбеков ағаларымызбен бас қосып солардың ақыл кеңесі бойынша біз осы қазақ геральдикасының алғашқы негізін құрай бастадық ана күлтегін жазбалары кіре ма кіреді түн ұйықтамадым күн ұйықтамадым кіреді кіреді осы елімі үшін жеріміз үшін халқым үшін деп келеді ғой бұл петроглифтер руникалық жазбалардың барлығы да кіреді геральдика саласына яғни қай ғасырға кетіп қаламыз біз бұл тіпті керек болса адамзаттың жараылысқа кезінен басталады біздің қазақтың геральдикасын айт қазақтың геральдикасын біз осы тастағы таңбалардан бастаймыз да кейінгі қонсақ, алтын орда бертеңгі қазақ хандығы кейінгі жаңағы ресей империясы кезіндегі қазақ елі және тәуелсіз қазақстанға дейін әкелеміз біз қазіргі уақытта әзірше осы тастағы таңбалар яғни сол адамзаттың жаратылу кезінен бастап жатырмыз әлі бізге көп жылдар бойы жұмыс жасау керек болады жалпы геральдика деген не геральдика деген негізі латын тілінен аударғанда геральд яғни ол әрбір елдің өзіне тән белгілерін зерттеу зерттеу ретінде қарастырылады негізінде ең басында батыс еуропада 19 тоғызыншы ғасырдың екінші жартысынан бастап ә, әскери ә, әскери жағынан құрастырылған болатын яғни әрбір әскердің әрбір рулардың корольдардың ә, және де еуропа кезінде ол әрбір, әрбір өздеріне тән белгілерімен туларын гербтарын яғни ы таныту баршаға көрсету таныту мақсатында геральдиканың негізінде ек екі жақтан қарастырады біріншісі яғни ол елтаңбаларды зерттеу ө, оларды құрастыру ө, практикалық жұмыс ретінде ал екіншісі және де ол тұжырымдама ретінде қарастырылып ыыы жаңағыдай гербті әрбір елдің өзіне сай ыыы гербті ұйымдастыру яғни шығару жарқа. қазақтарға бізде ежелгі кезең келетін болсақ Геральдика ол қазақ хандығында әрбір ру тайпаның өзінің таңбасы болған мөрі жаңағыдай Жаз, жаз, енді жазу басталып кел, жазу басталғаннан бастап қазіргі уақытқа дейін ыыы ә, Гераль, геральдика ол әрбір әрбір әр рудың тайпаның ханның өзіне сай ә, туы және де ә, мөрі болған енді асеке мен сізден бір сұрайын деп отырмын осы ә, қанша дегенмен біздің ә, қазақ елінің қазақ ұлтының осы ә, Мәдениетін тереңге кеткенін көрсетпеу үшін коммунистер де ә, патшалық ресейдің империясы қатты жұмыс істеді сәбит мұқанов деген атақты жазушымыз болды ол кісі енді қалай әртүрлі айтар бірақ мына қазақтың дамуы үшін көп еңбек сол мына геральдика мәселесінде ру тайпалардың белгілерін көп сақтаған екен сол өзі сақтап баласына берді ғой білесіз ғой енді сәбит мұқановтың баласы кітап қылып шығарды ол кітап бірақ біздің ауылға да жетпеді әкелеріміз бір ә, жасырып көрсететін мынау міне ә, арғындікі мынау қыпшақтікі тамбасы мынау наймандыкі мынау мұрындікі мынау бәленбайдікі деп иә сол шығарды қайтадан сол мысалға негізгі геральдиканың негізін сол кезде ақырындап қалыптасты ма деп ойлаймын қалай ойлайсыз жалпы жоғалып кеткен дүниелер бар ма сол жерде әрине ө, бұл таңбалар ру таңбалар болсын бұл біздің қазақ екенімізді білдіретін ең бірінші белгі оны біздің ата бабаларымыз шежіре арқылы да таңбас арқылы да өзінің жүрегінде сақтаған ауыз әдебиеті арқылы бізге де келген ә, негізі енді бұны ғылымға ғылым тіліне айналдырған ә, ағамыз ол әлкей марғұлан ә, әлкей марғұлан міне сондықтан да біз ол кісі ленинградта оқып жүріп қараған ғой иә сол кезде иә сол кезде қарап алғашқы ғылыми еңбектерін жаза бастаған одан кейін мынау біздің өзіміздің еліміздегі көптеген зерттелмей қалған жерлердің көбін ол кісі ашып кеткен ары қарай өкінішке орай оны толыққанды зерттеп кеткен қалымдар жоқ мәселе сонда әлкей марағұлан кейін тоқтап қалды ғой иә тоқтаған енді бірең саран ғалымдарымыз бар марат әбсеметов мысалы тағы да біраз ғалымдарымыз бірақ ол сол жаңағы жеке жеке адамдардың бір жинақталмаған ретінде қалып қойып отыр сондықтан да бұл жерде жұмыс өте көп мысалға біз былтыр ақмола облысының ерементау ауданы қарағандының қарқалы өңіріне ә, журналистердің барлығын апардық ғалымдарды алып бардық сол жерде жүргенде біз жиырмадан астам балбал ә, тастар тауып алдық біз тапқанбыз жоқ сол ауданның әкімінің орынбасары мен бір кәсіпкер азамат тапқан екен және отызға жуық қорымдар жатыр әлі күнге дейін зерттелмеген қарқаралының өңірінде де қаншама тастар жатыр егер оның бәрін зерттейтін болса мүмкін біздің қазақ тарихына бір үлкен леп жаңа ө, тарих келуіде мүмкін енді қадірлі ағайын мына геральдика деген мәселені әңгіме қылып отырмыз жалпы бізде ауылда жас кезімізде өсі ойнап жүріп ойын баласы тауды аралап жүріп талай тамбалы тастарды көрдік өзімізде әлі де бар соған назар аударып жатқан адам жоқ немесе бір жаңағы темірден ә, жасалған ыыы ә, қазір мысалға ә, айтады ғой өрнекті бір дүниелерді тауып боламыз. оны да бағалап жатқан болған жоқпыз бұның барлығы ұлтсыздандыру қазақтың қазақ екенін жоғалту саясатында жүргенін білеміз ғой солай ғой енді иә міне қазір біз тәуелсіздіктің арқасында өзіміздің кім екенімізді біліп ал білу үшін тамырымызды білу керек әлемдік өркениетке қосылу үшін сен әділемдік өркениетке қосқан мәдениетімен бағаланасың соғыспен емес басқамен емес батырлық емес әлем нені сыйлайды мәдениет сыйлайды солай ғой енді келісік. ал енді осы геральдика деген мәселеге нелер кіреді мен қарап отырмын мына сақина тұр тиын ақша монета ә... дерхем тағы да толып жатқан дүниелер ғой мысалға байрақ тікбұрышты желігі бар тулар ә... не дейсіз осыған геральдика негізінде тек қана герб арқылы тұжырым жасауға болмайды яғни геральдикаға геральдикаға ежелгің ған, қарапайым аң стилінен бастап руна жазуы басталғаннан әрбір таңба әрбір ә, салынған суреттің өзі геральдикаға жатқызылады оның ішінде жаңағы айтып айт өткендей сақина жүзіктер білезіктер оларға жаз, ә, салынған ой өрнектің барлығы геральдикаға жатады рахмет асеке енді әңгімеңізді жалғастырыңыз сіз енді жаңағы европаны да біраз ресейге барып қайттыңыз геральдикасымен сол жақтан мынау әңгімені тарты әлқисасын тартып отырсаңыз бері қарай енді ресейдегі ә, петр ә, бірдің заманынан бастап құрылған бұл геральдиканың негізгі оларда геральдиканы ел таңбатану тану яғни герб зерттеу ғылымы деп қана есептейді үш миллионға жуық гербтер ә, бар екен ол тіпті балабақшаға дейін жаңағы муницип, муниципальный қалалар ресейде үш, үш миллион герб бар герб бар соны зерттеу сараптау және оған рұқсат беру функциялары жатады екіншіден боладың гералдикалық кеңесі тікелей ә, ресей президенті путиннің өзіне бағынады және оның орынбасары георгий владимирович вилинбахов ол ә, ресей мемлекетінің бас геральд мийстр болып есептеледі мен сол кісімен кездесіп бір бойы қасында тәжірибе алмасу мақсатында бірге жүрдім әрине олардан мына құжаттау рәсімдеу ә, зерттеу сараптау жолдарын алатын дүниесі бар бірақ негізгі ә, идеологиясын алуға болмайтынын түсіндім яғни біз енді ол басқа мәселе басқа мемлекет оның өзінің менталитеті өзіні тарихы өз мәдениеті бар біздің өзіміздің бөек тарихымыз бар енденді қалыптасып келе жатқан ә, сөз басында өзіңіз айтып кеттіңіз мысалы біз жетпіс жылдық ә, бодандықта бізге өз тарихымыз басқаша дұыс айб міне енді қазір біздің ә, жолымыз ашылды ғалымдарымызға рұқсат берілді мүмкіндіктер жасалып жатқан уақытта біз өзіміздің нақты қазақтың қалыптасу тарихын жасау кезінде бізде болсын бір тиіттей -ти бір жаңбырдың тамшысындай үлесімізі қосып қалатын мүмкіндік толып қалды осыны пайдалана отырып біз қазақ геральдикасын құру арқылы біздің анау ғұн Ә, елтаңбамыз қандай болды мына ә, кітапта сізге қазір алдыңызда тұрған міне біздің мемлекеттік туымыздағы ә. күн менен бүркіт болса мынау ғұн елінің елтаңбасы сол кезде келіп тұр иә келіп тұр келеді одан кейін біз мысалы өзіміздің ғылыми кеңесімізде осы елтаңбаны қарастырдық мына ә, ә, алтын орданың туын бекіттік себебі қазір әртүрлі мультфильмдерде болсын видеофильмдерде болсын неше түрлі туларды ұстап жаңағы ә, көрсетіп жүр ғой образ ретінде yeah, yeah. ал ә, шын келген нақты туды әлі қалымдар ғалымдар тәуекелге барып бекіте қойған жоқ ақселеу сейдінбеков ағамыздың біраз жасап ә, кеткен тулары болды ә, соның негізінде біз жиырма екіге жуық ғалымдарымыз бар ғылыми кеңесте сол ортаға сала отырып осы алтын орданың туы деп осы ә, жаңағы мына ә, каталон карталарында басқа да карталарда анықталған нақтыланған ту бар сол туды бекіттік сосын мына сұлтанхан аққұлұлы ағамыздың ә, екі түрлі варианттағы алаш туы болған соның бір ә, жаңа түрін ә, қарастырдық осыны енді үлкен бір дау туғызып тұрған мәселе бұл енді қазақ хандығының туы біреуі ақ болған дейді біреуі үш болған біреу төрт бұрышнтан ешқандай дүние қалмаған ба екен содан ештеңе белгі болмай тұр сондықтан да ресейде қалмаған ба сақтап қытай оларда болуы мүмкін бірақ қытай жағында қазір архив барлығы жабық олар бізге бере қою мүмкін емес әзіргі уақытта сондықтан да енді ғалымдарымыз әлі де болса ойланып жатыр оларға уақыт бердік ә, мүмкін биылғы жылдары жалпы қайсыған жақында мынау біздің абылай хан тұсындағы туымыз енді ақ ту болған деп айтады үш бұрышты yeah. ақ ту болған деп айтады мына қабынбай батыр туралы дастанда айтады ғой анау ақ туы дірілдеп қолын ұстап келе жатты депн ақ туы деген әңгіме бар иә сондықтан да сол көбірек біз әзірше қарастырып отырмыз бірақ ақту деген енді әсеке енді ашығын айту керек ақту деген бұл енді қазіргі әскери терминде алып қарасаңыз бұл жеңілудің туы ғой енді иә yeah, yeah. қалай енді ақ тудың белгісі болу керек қой енді енді ол мүмкін сыртында жанында бір ою бірдеңе өзгешелігі болуы yeah. мүмкін ыы күндіз ақ ту көрінбейді де ғой мысалға иә yeah, сондықтан да енді ол замандағы біздің ғалымдардың құзыретіне қалдырған дұрыс болады иә асықпау керек қой асықпау керек оған ертең бір үлкен өйткені қазақ бейнелеп айтқанда ақ деп абылайдың ақ дегенде ол ақпа ол ақ тілекпен айтылған нәрсе ме абылайдың айтқан сөзі ақ дегеннен шыққан ба кім білсін иә иә сондықтан да енді бұл мәселеде бізде әліде біраз пікірталастар болады алдағы уақытта өткіземіз енді екінші бұл гераиаық зерттеу орталығының жұмыс бағытының бірі бұл мемлекеттік рәміздерді насихаттау жұмысы үшіншісі бұл ведомстволық награда сараптау енді осы тура мемлекеттік мәселеге келгенде тағы бір сұрақ қойсам деймін сізге осы ә, біз көрдік енді ә, осы жаңағы тамбалы тастардан табылған дүниені ә, ресми айналымға қосу бірінші осы алматы қаласының әкімі ә, заманбек нұрқаділовтен басталды ма деймін азия дауысында соны білемін сол қайта қайта эфирге шығып өз басымен қайта қайта журналистерді жинап сөйлеп алғашында халық қабылдамады алматылықтар әлгі азия дауысының белгісін н қазанбас ә, тарам тарам мынау жаңағы балық жаңағы мына қолы бар балық бірақ артынан қабылданды ғой сол қазір сондай белгілер көп жерде бар қазақтың бір төлтаңбасына айнала бастады иә иә қазір қарасақ саудаға да айналдыыы кез келген базарға барсаңыз сондай гералдикалық белгілері бар белбеулер шыға жа құнды ғой өйткені ол жаңағы пышақтар неше түрлі оны біздің жастар кәдімгі қызығушылық танытып сатып алып өйткені киіп мен адам екенмін деген сөз ғой бұл мен адаммын менің тамырым бар мен ата анам бар ата анамның жағындағы жеті атам бар жеті атамның ар жағындағы ә, жетпіс жеті атам бар деген нәрсе ғой енді адам өзіне сенбесе өзінің адам екендігін сезіну үшін сол геральдика мен ойлаймын өте мағынасы зор дүние дүниетанымға қалай дұрыс айтасыз бұл гераика таңбаларды сөйлете білетін болса жалпы біздің енді діни жаратылыстағы түсінік бір бөлек ғылыми жаратылыстағы түсінігімізде көп өзгерістер енгізуі де мүмкін екіншіден енді біздің сол ә, бабаларымыз ә, қоныстанған жері туралы немесе қандай да бір соғыс аңға шыққан барлығын ә, жазу болмаған заманда сол тасқа қашып жазып беріп кетті ғой соның негізінде біз оны ары қарай қазіргі ғылыми сөйлетіп ә, бастасақ мүмкін көптігін дүниелер ашылып қалуы да мүмкін әлі сондықтан енді биылғы жылы біз мына әлкей марғұлан жолымен деген бір үлкен ғылыми экспедиция жоспарлап отырмыз яғни әлкей марғұлан ағамыздың ә, бүкіл жаңағы жүрген жолдарымен жүріп келесі жылы ол кісінің жүз жиырма жылдығы болады соған дайындық ретінде және бұған дейін де көп ешкім қысқа қысқа метражды бар материалдар кең көлемді ауқымды дүниеәлі жоқ деректі фильм жоқ оны тапсырыс беру керек қой енді біз оны өзіміздің қаражатымызбен өз күшімізбен жасап жатырмыз телеарналар бар ғой мемлекеттік соларға ұсыныс жасасаңыз қазіргі деңгейде біз енді мына орталығымыз өзіміздің ютуб арнамыз бар инстаграм тик ток дейді әлеуметтік насихаттап жатырсыздар иә соның жаңағы бүкіл қажетті құралдарын барлығын алғанбыз министрліктің көмегімен сатып алғанбыз сондықтан да біз өзімізде де кішігірім бір сондай қысқа метражды деректі фильмдер жасайтындай мүмкіндігіміз бар оған қажетті мамандарымыз да қазір қалыптасып оқып үйреніп келе жатыр дұрыс екен мынау енді мен бір рим қаласында болғам біздің елшілік бар сол жерде мына келе жатсаң римнің көшесінде кезінде мынау заман деген әртүрлі ғой жер сілкінеді басқа болады қала бұрынғы қаланың үстінен бір екі үш метр топырақ жабылып қалған ғой сол екі үш метр жер топырақты ашып қалсан астында қала жатады да сол біздің елшілік сол кездегі бір сөйлескенінде сол елшілікті алған соң жаңағы электр қосады ғой енді біреудің үйін сатып алғанда елшілік болған соң енді қосымша электр қуаты керек сосын мынан электр қуатын қоссын деп жаңағы электриктерді шақырып механиктерді қазып жатқанда астынан бір қалашыға келген ғой сол айтады үш итальяндық жаңағы бір жыл бойы біздің қорамызда жүрді дейді үшеуі докторлық монография жазып шығыпты сонда бір алақандай жерден тарих толған толған тарих біздің де даламызды қарап отырсаңыз тарих қой әйтпесе мына тау таста кім жаңағы ой өрнекті асықпай жазу деген ол деген қашап жазу ол жүздеген жылдар өтіп кетті ғой бірінші ғасыр өтті ғой сонда сақталып қалды ол да үлкен өнер ғой оныда айтпақ ойы болды соны зерттеу мәселесін қылай сіздер былай зерлеп тұрып сіз енді мынау көбі асеке енді ашығын айту керек сізді мынау осы жерге әкелудің өзі өзі мінезді азамат осы нәрсе шешеді деп айтады жұрт бұл енді ең бірінші бізде айтып отырмын ғой мына геральдика ғылымы қазақстанда әлі дамыған жоқ ең бірінші біз осыған маман дайындауымыз керек яғни қазіргі мына университеттерде мына қамз дихан қамзабек ағамыз қызмет істеп жүрген кезде біз сөйлесіп ә, сол кездері осы евразия ұлттық университетінде геральдика пәні ретінде енгізіле бастаған қазір енді басқа да университеттерге осыны енді бір кафедра үлкен бір ғылыми аша алмасақ та пән ретінде ең қорғанда жастардың түсінігі болса деген ойменен ә, мына қазіргі жоғары білім ғылым министрлігіне де хат әзірлеп жіберіп жатырмыз мынау мүмкіндік болса әл фараби атындағы сияқты біздің евразия сияқты ірі ірі іргелі білім ордаларында тарих факультеттеріне археология факультеттеріне осы геральтиканы пән ретінде енгізсек кейін болашақта сосын енді алдағы уақытта мына өзіміздің жас мамандарымызды түркі елдеріне болама ма осы геральдиканың мына тарихи таңбалары зерттеу саласының жақсы бір дамыған әзірбайжан мемлекетінде де өте көп сол жақтарға Ө, білім жетілдіру мақсатында бір жіберіп алсақ деп сөйтіп сол арқылы біз енді қазір жетпістен асып кеткен қаржабай ағамыздың артынан немесе осы саланың тағы бір үлкен майталман ғалымы нәпіл базылхан ағаларымыздың артынан еріп жүгіре бермейміз ғой біз болашақ алдағы уақытта біз де кетеміз біздің артымыздан осы істі жалғастыратын жас мамандар дайындау керек осы мәселеде қазіргі таңда бізге ә, мына саясат нұрбек бас, ағамыз басқарып отырған ғылым министрлігінің көмегі аса қажет бол енді есімде жаңағы қаржабай сартқожа жиырма жыл бұрын ба жаңағы моңғолияға барғанда мен өзім бір мекеменің басшысымын телеоператор мен башысым, фотографты бөліп беріп қарысын мойныма алып көтеріп алғанмын енді оған да бір жаңағы күлтегінің кітабының шығуына қосқан үлесіміз бар енді ашығын айту керек бұл үлкен іс азаматтық абыройлы іс бірақ дегенмен ә... түк жоқ деп отырмаймыз ғой мынау орта тек қазақстанда бар қазір енді бүкіл көрші мемлекеттер сізге келетін шығар олар туралы не айтасыз біз олар Бен, журнал кітап олар... ашып альбом шығарыпсыз журнал шығарып жатыр екенсіз енді ө, орта азия елдерінен біздің мемлекетке тіп түркиядан да қытайдан да ғалымдар ә, хабарласып ә, мысалы былтырғы жылы келгісі келді Ү -ү. Ә, бірақ біз ен ді жаңадан құрылғандықтан халықаралық деңгейдегі үлкен қонақтарды қабылдап алуға әлі дайын жағдай жоқ жағдай жоқ иә жоқ... жа... yeah, сондықтан да ә, біз министрлікке халықаралық геадистер конференциясын ұйымдастыру туралы үлкен жоба бердік жиырма бес отыз миллион теңгенің көлемінде және оны астанадағы бр мынау еуропалық үлгідегі ғимараттарда емес қазір біздің алматының жанындағыыма жүз жетпіс километр жерде таңбалы тас деген жер бар кәдімгі тірі табиғаттың бойында иә иә әйгілі ғой бәрі біледі сол жерде өткізіп сол жерде қазақтың салт дәстүрін көрсетіп далалық мәдениетімізді көрсетіп 25 мемлекеттің сол ғалымдарын таңғалдырып жіберсек деген бір оймен сондай ұсыныс жасағанбыз енді қаржы мәселеқаай болаы қарастырып жатыр егер бөлінген жағдайда ә, бұл біздің осы орта азия мемлекетінде ә, осы таңбалар тарихында гералтика саласында өзіміздің бір нақты позициямыз иемденіп алуға мүмкіндік береді екінші ә, осы мүмкіндікті пайдалана отырып евразия гералдистер одағы дегенді құрып алсақ деген ойымыз бар яғни оның төрағасы біздің президентіміз бола ма біздің министріміз бола ма сол арқылы мына өзбек қазақ қырғыз қытай моңғол тағы басқа түрк елдерінің ғалымдарын евразия одағының мүшелігіне алып алу арқылы біз жалғыз қазақ гералдикасын емес біз жалпы түркі әлемінің гералдикасын қалыптастыруға мүмкіндік ала аламыз түркияда бар ма жалпы осыай түркияда орталық жоқ бірақ ғалымдар бар жоқ мекемемекее әзірбайжанда да жоқ жоқ ендеше мынау құдайдың өзі беріп тұрған дүние ғой yeah. осыдан екі үш ақ күн бұрын әзірбайжаннан бізге хабарласып э, қызығушылық танытып жатыр сіздер алдымен бізге келіңіздерші дейді жаңағы mm -hmm. бізде де осындай тастар бар еді бізде де оны жасап жүрген ғалымдар бар еді бәрінің ойы енді бір жерде бас қоссақ мына өзбектің ғалымдары хабарласып журналдарыңыз таңбалар тілі деп өте бір керемет қойылған екен біздің жазған таңбалар туралы мақалаларымыздың барлығы жай mm -hmm. бір ғылыми зерттеулерге ә, журналдарға басылғанмен нақты өзінің жаңағы таңбаға байланысты ғылыми журналға басылмай жатыр дегеннен кейін біз міне бірнеше мақаласын өткен алғашқы нөмірін жарияладық міне қазір тағы да ә, жіберіп жатыр ресейден жіберіп жатыр бізге жаңағы е анау ғылымның скупспа еді журналы секілді болыңыздар енді енді мүкіндікдокторлық жаңағы алдағы уақытта кандидаттық ғылымдар pд жазғанда осы сіздерге жариялап ол үлкен ғылыми мәселеге айналып қосылуына біз тілек білдіреміз әрине жалпы тағы қандай мақсаттарыңыз бар енді екінші мақсатымыз бұл енді ең үлкен бір нәрсе ә. бұл мемлекеттік рәміздерді насихаттау жұмысы енді өздеріңіз білесіздер енді отыз жылдың көлемінде осы мемлекеттік рәміздерді насихаттауда неше түрлі симпозиумдар жаңа конференциялар түкке пайдасыз жиналыстар көп өткізілді ғой өкінішке орай одан халықтың рухы оянған жоқ әсіресе жастар ә мемлекеттік рәмізге деген бір селқостық болды осы мақсатты осыны қойғызу үшін біз қазір нақты жұмыстарға көштік ең бірінші бізде мысалы жастардың бәрі қазір әлеуметтік желіде отыр біз осыған жұмысқа кірістік және насихаттау жұмыстарын екінші рет ә, былтыр мен өзім президент әкімшілігімен бірлесіп шығыс қазақстан облысын тексеруге барған кезде біздің мемлекеттік мекемеде мен өзім бұрын да бір ауданның әкімінің орынбасары сияқты он жеті жыл мемлекеттік қызметте өткізген адаммын сондағы менің әріптестерімнің жаңағы ту менен елтаңбаның қалай тұратынын білмейтініне таң қазір енді мемлекеттік мекеме тіпті балабақшаға дейін кіреберісте мемлекеттік рәміздер тұрады ғой енді өкінішке орай тұрғанмен стандартты бекітілген емес пе бе? бар бірақ соның өзінсақтамайма оқымайды да сақтамайды да және оның қолдану пайдалану тіпті жою тәртібін де білмейді бір енді атын атамай ақ бір басшының үлкен чиновниктің кабинетіне кірген кезде елтаңбасы қолының сол жағында ту оң жағында өз ортасында отыр екен сондай азаматтарды көріп таң қалдым сонда ол ә, идеологияны басқарып отырған азамат халыққа қандай тәрбие береді не айтады енді ол сол мекемедегі жауапкершіліктігі адамдар бар қой, сол, Білмейтінді, ғой сол солардың yeah. оқымайтыны білмейтіндігі ба білмейтін ұрағаттарын жаңағы управляющий бала ала салады да ол әкеліп мына жерге мынаны қоя салып мына жерге мынаны қоя салып жүре береді сондықтан селқостық бұндай селқостық біздің мынау отан сүйгіштікке рухқа жаңағы жемқорлыққа ыыы ә, бастайтын жол ғой енді шынын айту керек енді сондықтан да біз қазір біздің орталықтың мамандары ә, мына бүлдіршіндерге арналған ә, мемлекеттік рәміздерді қолдануға арналған өлеңмен және сурет түріндегі иллюстрациялық әдістемелік құрал жасап отырмыз төрт жыл шумақта жаңағы туыңды жерге тастама сондай сондай сөздермен қасында жерде жатқан ту оны көтеріп жатқан бала деген сияқты енді ол балабақшадағы балаған бастап сіңірмесек қазір елуден асып кеткен ел ағаларына түсіндіру өте қиын болып барады дұрыс айтасыз екіншісі ө, одан кейін мына білім беру ұйымдары оның ішінде демалыс сауықтыру лагерьлердегі балаларға арналған Ә, мемлекеттік рәміздерді қолданудың әдістемелік құралын әзірлеп жатырмыз жобалардың бәрін и үшіншісі бұл мемлекеттік органдардың басшыларына арналған қалтасына салып жүретін кіп кішкентай кітапша болмаған енді анау үлкен заңды оқымай ақ қойсын бірақ біз жасап берген қазақтың қарапайым тілімен жазылған бір онақ беттік, ә, шын, енді, он ақ беттік әдістемелік құралды оқысыншы енді оны оқымаса енді мен білмейді екенмін осыны әзірлеп жобасын істеп жатырмыз сосын министрлікке береміз әрине ондағы ә, басшыларымыз құптайтын болса ә, меніңше ол бір үлкен не болып шығары еді енді былай қарасаңыз мынау бұл мәселеге еуропа қатты маңыз бөліп yeah, отыр ғой айтып yeah. отырсыз ғой мысалы немістің иоган гете француздың виктор гюголары отанды отты жүрекпен сүй деп мысалға жазып сол арқылы мысалға бізде соны айта бастаса елкілей бастайды мысалға мен сізге мына оқып берейін қазір мына кімдікі неспбек айтіптің жазғаны біздер үшін отан жалғыз ту жалғыз қорғамасақ несіне ұл боп туған біз, кіндігіміз тар қапаста кесіліп ит көйлекті қанды жаспен жуғанбыз біздің отан өліп қайта тіріл, тірілген опат болған ерлер рухы оянар біздің байрақ құлап қайта тігілер жастарға мәдениетті рухты осы арқылы мысалы кейде қарайсың мына желтоқсан оқиғасы туралы балабақшаларда өткенде бір мынау ютубта қатты тарады ғой иә қандай керемет қайрат рысқылбектің рөлінде ойнайтын бір кішкентай бала мен қайратпын қайтпаймын қазағым үшін жаным пида деп жатқанда қандай риза боласың мысалға сондай рухта тәрбиелеу керек секілді сол рухты тәрбиелейтін негіз сіздердің қолдарыңызда тұрған секілді енді бұл жерде біз мысалы түрік елінің түркияның әдісін жүзеге асыруды ойластырып отырмыз түркияда мысалы оларда да біздің қазақ сияқты әртүрлі ұлтқа бөліну мүмкін партияға бөлінуі ә, мүмкін саяси мәселелер де болады бірақ ол ту көтерілгенде бүкіл түрік сол тудың түріктің қасында тұрады енді мына бір жарым миллиард қытайды бір ғана қызыл тумен ұстап отыр yeah. ол мемлекетте басқа ту туралы айту басқа ту ұстау мүмкін емес бір жарым yeah. миллиард халық сондықтан да біздің де орталық сол бір ту бір ел деген бір жоба ұсынып отырмыз яғни үлкен ауқым жұмыс арқылы біздің көк туымыздың қасына қай уақытта да жиналуымыз керек бұл бір екіншіден қазіргі енді жасыратын түгі жоқ мынау геосаяси жағдай украина мен ресей арасында соғыстағы украинаның ә, шамасы аздау халқының саны аз мен оларда рух бар рух сол туымен келіп жатыр сол жаңағы отан сүйгіштігімен келіп жатыр ертең құдай сақтасын біздің елімізде ондай бір жағдай болады. ту туралы қаншама көркем фильмдер бар ғой туды құлатпас үшін қаншама батырлар өлгендігі сол бір туды он жапонның да киносы бар орыстың да көп қой иә yeah. yeah, e, сондай бір ту туралы фильм жасап сіздерге бұйырсын деймін енді иә ондай ойымыз бар енді сондықтан да әдістемелік құралдар бар жаңағы енді әрине болашақта жүзеге асса бір мультфильм жасасақ деген ойымыз бар яғни бір екі енді менің өз идеям бойынша бір екі қаланың баласы ауылға барып қыдырып жүріп жаңағы бір үңгірме шұңқырға бірдеңе түсіп кетіп соның ары қарай ғұлын заманнан басталып соған түсіп бергі өзіміздің тәуелсіздікке дейінгі аралықта күлкісі бар қорқынышы бар сондай бір он сериялық болсын қысқаша мультфильм жасап шықса сол жаңағы кішкентай балаларды жинап алып бір жарым сағат лекция оққаннан гөрі он он бес минуттық бір сериясын көріп тастаған баяғыда әсер б әрине қазір енді көру арқылы мына өзі қарағанда өзі көбі жетпіс пайызы көру арқылы көзбен қабылданады дейді ғой отыз пайызы дауыспен қабылданады дейді бірақ енді біздің қазақ даласында жүз пайыз құлақпен дауыспен қабылдауға үйренген халықпыз ғой енді біз кең дала бұл қазақ десе енді мысалы біздің туымыздың өзінің шығу тарихын жастарға түсіндіргенде жаңа тудың түсі сондай мынау соны қалай түсіндіресіз айтып беріңізші мен оларға былай деп айтамын біріншіден ә, біздің ә, көк туымыздың авторы шәкен ниязбеков мың сегіз 19, мың тоғыз жылы волга автокөлігін ойлап тапқан бес адамның бірі соны білесіңдер ме десе білмейміз дейді мың тоғыз жүз жылы адамның дене мына реакциясын жылумен қарай айналдыратын ойланып компьютер ойлап тапқан кім десем білмейді оны шәкен ниязбеков кейін оны жаңағы жапондар өздеріне патенттеп болып, бұл ағамыз соттасып жүріп өзде қайтарып алған сол адам 1200 жаңа жаңағы шығарманың ішін осы алғашқы қазақтың көк туын алып шықты енді елтаңбаның өзіне келер болсақ жандарбек мәлібеков ағамыз енді өзбекстан туып сол жақта жұмыс істеді қызмет істеді ә, сол жақта тек қана ол кісіні елтаңбаның авторы ретінде ғана емес біз ол кісіні мықты архитектор ретінде ана самарқанд қаласын ташкент қаласында қаншама құрылыстардың архитектурасын сол кісі салған адам екіншіден жаңағы камазға салып елтаңбаны конкурсқа ә, қатысу үшін шекараны бұзып қашып келудің өзі үлкен бір ерлік Hmm. қатыстыру үшін үшіншіден қазір мына әлемдік рейтинг бойынша ә, мысалы дүниежүзінде екі жүз он бір мемлекет бар екен соның жүз тоқсан үші тәуелсіз мемлекет қалған он мемлекет, шақты мемлекеттің тәуелсіздігі жартылай мойындалған немесе ішінара мойындалған деп айта екен сол жүз тоқсан үш ә, бекітілген ә, тудың ішінде біздің ә, көк туымыз он ә, жетінші орында тұр <ган> елтаңбамыз әлемдегі ең әдемі тулардың жаңағы тоғызыншы қатарында тұр о мықты ғой <ган> yeah. ал енді қазақтың елтаңбасын қарасаңыз ол жерде бүкіл қазақ тарихы жатыр <ган> бүкіл қазақтың даласы да жатыр өткеніміз жатыр болашағымыз да жатыр шаңырағымыз да тұр уығымыз да ә, тұр керегіміз де тұр да бүркітіміз де бәрі бар сондықтан да ал енді ә, сол жандарбек мәлібеков ағамыз қазір енді көзі тірі міне былтыр сексенге келгеніне қарамастан ы бізбен еріп қаншама өңірлерді аралады ол жерде жаңа кішкентай кішкентай балалардың тек қана жандарбек атамызбен фотоға түсейікші деп сол кісінің қасына ұмтылып бірімен бірі таласып жатқанның өзіне өте жақсы өткенде біз жетпіс жетінші мектеп кім фариза оңғарсынова атындағы жетпіс жетінші мектепке барғанда мен бір қалғанмын мен сөйлеп отырсам қарама қарсында отырған бесінші сыныптың бір қыз баласы кәдімгі туды сүйіп отыр болды ғой болмағанда мен жүз баланың ішінен бір баланың жүрегіне осы туға деген махаббат оянып кеттім сондықтан да көп жағдайда біз осындай жаңағы қызықты деректер келтіру арқылы мысалы біздің ә, көк туымыз тәуелсіздік алғаннан бері ә, әртүрлі халықаралық деңгейдегі спорттық дейміз мәдени шаралардың барлығын есептегенде бес мыңға жуық рет көтерілген екен әлемде ол анау ибериске тігілген туды басқа да бәрін есептеп шықтыңыз иә есептеп шықтық сонда бәрі 5, жазылған ба сонда жазылған әрқайсысын жыл жылмен хроникамен қарап шыққанда бес мыңнан арты бес мың алты жүз ғой деймін сондай рет қазақтың туы әлемдік деңгейде көтерілген екен сонда дәл сол деңгейде қазақтың әнұраны да шырқалды деген сөз ғой а енді айдын айымбетов ағамыз біздің туымызды алып бүкіл ғарышты ә, космосты космосты жүз елу рет айнанып шықты тумен бірге аала мұсабае бірінші алып шықты талғат мұсабаев алып шықты ғой солай солай түсіндіргенде осы деректер ана тудың жаңағы түсі көк болады мына жерде мынандай ою оның сантиметрі мынадан гөрі мына айтылған деректер жаңағы балалардың жүрегінде қалып қояды иә дұрыс айтасыз және осыны мен қазір енді айтып отырмын мына біздің әр мектепте тарих пәндерінің мұғалімдері бар соларды жинақтап осындай бір қызықты деректермен оларға бір семинар өткізіп берейік ары қарай біздің жұмысымыз жеңілдейді себебі біз енді үнемі әр мектепті аралап мүмкіндігіміз жоқ сол тарихпен мұғалімдер өздерінің тәрбие сағаттарында біз айтқанды айтып белсе де жетіп жатыр әр түрлі бағытта жетілдірі Әр түрлі жолын қарастырып отырмыз кез келгенін пайдалануға дайынбыз дұрыс дұрыс себебі мынау жылдың басында былтырғы жылдың сәуір айларында болған жаңа туға қатысты оқиғалар ә, жаңа біздің тумен апарып ыыы ә, қоқыс төгіп жіберген немесе сынып қалған елтаңбаны қоқысқа лақтырған деген әңгімелер yeah, yeah, yeah. ол бүкіл қоғамды шулатқанмен тіпті соның біздің өзімізге қатты намысымызға тиіп кетті және менде сол кезде қызметке келе қалған кезде сол бір оқиғаны кей кезде ойлаймын соншама насихаттаудың қажеті бар ма бар қорқыныш туды енді соның нәтижесінде мына министрлік ыыы ұсыныс білдіру арқылы мысалы қазір тууды қорлайтын болса әкімшілік кодекс бойынша Штарсын, 10 миллионға дейін штраф салатын болды бұрын үш миллион үш жүз мың иә қазір он миллион теңгені екінің бірінің қалтасында жоқ соғыс жағдайында атып тастайды ғой yeah, иә атып тастайды мысалы so, сол сияқты заңды күшейту жағымен қазір министрлік толық айналысып жатыр біздікі насихаттау зерттеу талдау жұмыстары мына сіздің қызметкеріңіз ғой осы мемлекеттік рәмізді насихаттау бөлімінің маманы ақнұр тасболатқызы ақнұр енді мен сізден сұрайын деп отырмын енді осы евразия университетін бітіріп кірісіп жатырсыз ғой жұмысқа жалпы геральдикаға өзіңізді былай байланыстырып арман ниетіңіз бар ма осы салада бір жаңалық ашсам деген қаайойласыз алла бұйыртып жатса осы орталықта әр әрі қарай жұмыс жасап ыыы асылбек бажұманың өз үлкен кісі осы кісінің артынан ыыы шәкірті болып қалып біраз ыыы жастарға келешек бізден кейінгі ұрпақтарға көптеген жаңалықтарды және де өзімізден кейінгі қалатын тарихты жеткізу оны қалай жеткізбек мақсат ниет жаңағыдай әртүрлі ыіі ә, тек қана бір ә, тәуелсіздік күнінде ғана лекция немесе сабақ ретінде өткізбей кез келген күні кез келген жағдайда балаларға видеоролик ретінде немесе қандай да бір түсіндірме жұмыстарын жүргізу барысында балаларға жеткізу рахмет өзіңіз қосатын енді өкінішке орай міне оны мен өз біраз жерде де айттым ә, біздің мына ә, мемлекеттік деңгейдегі әкім қараларымызға да құлақтарын алтын сырқа мемлекеттік рәміздерді төртінші маусым күні ғана еске алуға болмайды иә yeah. былтыр ә, рәміздердің отыз жылдығы бәленбай yeah. бюджетті бөліп жіберіп сол бір күнде игеріп тастад бір күнде мысалы мен бір облысқа тексеруге барған кезде солардың рәміздердің отыз жылдығына арналған жоспарын көрдім сол жоспарда бір ауданда сол төртінші маусым күні үш іс шара болды мен әкімнен сұраймын сонда сіздің мемлекеттік рәміздердің отыз жылдық мерекесі осы төртінші маусым бітіп қалад ма ол бірінші қаңтарда басталып отыз бірінші желтоқсан күні аяқталу керек жыл бойына жұмыс жүргізілу керек деген сияқты сондықтан да бізде мемлекеттік рәміздерді тексеріс келе жатқан кезде не болмаса төртінші маусым күні ғана осы мына жасыратын жоқ наурыз еске алатын сияқты еске алады басқа уақыттарда жаңағы әр әкімдіктегі ішкі саясат бөлімдері құзырлы органдар үнемі бір семинарлар жасап өткізіп әртүрлі шаралар жасап отырса ол келген жас маманның да құлағына жүрегіне сіңеді ары қарай үлкен жұмыс оған біз егер көмек сұрайтын болса қатысуымыз қажет болса біз кез келген жерде дайынбыз рахмет міне қадірлі ағайын геральдикадан басталып мемлекеттік туымызбен жалғасып жатқан осы мәселелерді барынша баяндадық бұның қажеттілігін айттық көк тудың кереметі дейтін ән бар ғой енді қалай дейді қарай көк тудың желбірегені жаныма қуат береді сосын таласқа, таласқа түссе та, қанмен та, қан тер жан емес маған керегі көк тудың желбірегені көк туымыз желбірей жел берсін еліміз тәуелсіз болсын әрқашанда бейбіт аспанасында біздің туымыз желбіреп бала шағаларымыз ұрпағымыз аман есен өсе берсін осымен бағдарламамызды аяқтаймыз келесі кездескенше